Я, құрметті достар, техникалық ақауларға байланысты қазір Мадина Жаңатаева, 13 нөмірде Асем Қаражанова, 13 нөмірде Наргиз Гаджиева, 18 нөмірде Арина Иванова, 21 нөмірде Энджи Сандри Телес Ортис, 23 нөмірде Анастасия Власова, 27 нөмірде Наталья Нурмиева, 87 нөмірде Екатерина Касина, бұл команданың бас бапкері Александр. Алғашқы минуттардан өнер көрсетіп жүрген ойыншылар толық танысты. 4 ойыннан кейін 12 ұпай жинаған биік Шымкент командасы соққы орындалатын болады. Айбалаңына асырылған пас бұл жерде. Қазір әлсіз соққы бағыттады, ешкім кедергі келтірмеген болатын. Бұл дұрыс келмей қалды. Қаражанованың әйтпесе табыры болғанда ойыншылардың аман. Ойынның көп бөлігінде Ақтөбе ойыншылары топпен оқ жетпес, әзірге тек осылайша әзірге басқа қарсыластар бірден әріптестеріне пас берді. Қарымта шабуыл ұйымдастыруға мүмкіндік жоқ, себебі бұл мүмкіндікті Наргиз Гаджи айласа түскен болатын. Шабуыл осылайша аяқсыз қалды. Оқ жетпестіктер шабуыл жасаған жоқ, шабуыл жасады, бірақ қақпаға соққы бағыттаған жоқ. Айбалаңнан қаптал оқ жетпес қайта допты қосатын болады. Касина қазір доппен шабуылға көмек беруге келген болатын, бірақ оларымыздың да ойлаған дүниелері іске аспай қалды. Гол соқты. Егер ойын осылай өрбейтін болса, екінші кезеңде де Ақтөбе аямасы анық. Сондықтан да оқ жетпеске бір шара қолдану керек. Қазір топты алуын алады, орталық шепте, орталық алаңның орталық шебінде ойынға қосатын болады. Қазіргі таблодағы есеп 3-0. Екінші кезеңде әзір гол кірген жоқ. Әдеттегідей Ақтөбе ойыншылары доппен
бурлуп та караган жок. Азыр доппен Барвичтин коргоочу экен айта кетейик. Керемет сокку жасалган эди Нурмиева баспен алайда Айташ Файзуллаева бул допту кайтара билди, бирок али де шабуул аякталмады. Какпашчысы баарын салууда. Эгер Файзуллаеванын осы бир сейфтери болмаганда эсеп билмеймин канча болатынын тагы да Петр Пакка бир нерсе жасау керек. Қосалқы құрамдан алыстағы Ибрагимоваға бас жеткізе береді екен. Түсініксіз. Ибрагимова қарсы өте керемет алдап өтті. Қазір пас беру керек. Топпа жете алмайды. Түсінікті бұл. Ой-ой, қазір айбалаңның ішінде бұлай қайта-қайта алдай беруге болмайды негізінде. Өте қатты. Оның үстіне Ақтөбе де өз елігінде қалдырды. Алғашқылардан бірі болып. Ақтөбе қатысына қауіпті сәт. Қазір жерден гол соғуға жақсы бір мүмкін жолда Иванова алаңға шықты. Және Хаджи